Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі біздің тақырып айналаны салыстыру. Сравнение. Сравнение окружающей среды. Бүгінгі сабақта, балалар, айналаны, заттарды, адам мінездерін салыстырып айтып үйренесің. Научишься сравнивать предметы, вещи, характеры. Тыңдалым, слушание. Бірінші тапсырма. Мәтінді тыңда, жүргізіп оқы. Послушай внимательно текст, жүргізіп оқы, прочитай бегло. Қарамен берілген сөздерге қарап, ереже құра. Обрати внимание на слова, выделенные черным шрифтом. Тыңдаймыз. Жайна, саған қандай жыл мезгілі көбірек ұнайды? Нравится. Время года. Әрине, көктем көбірек ұнайды. Конечно, весна больше всего нравится. Не себепті көктемді бәрінен артығырақ көресің екен? Почему тебе больше всего нравится весна? Өйткені көктем қысқа қарағанда жылырақ, ал жазға қарағанда салқынырақ. Потому что по сравнению с зимой весною теплее, а по сравнению с летом прохладнее. Меніңше, бәрінен күз мезгілі жақсырақ. По-моему, больше всего осенью хорошо, лучше. Ыстық та емес, салқын да емес. Союзы да, те мы с вами проходили, ребята, да? Как они переводятся? И не жарко, и не холодно. Бәрінен бұрын күзде бау-бақ піседі. Больше всего осенью поспевают сады. Айнала сары алтындай болады. Вокруг все превращается в золото. Тезірек күз болса екен, быстрее бы настала осень. Вот, ребята, мы только что прочитали и перевели. И обратили внимание на слова, выделенные черным шрифтом? Как они переводятся? Көбірек, артығырақ, жылырақ, салқынырақ, жақсырақ, тезірек. Обратите внимание, что они образованы одной и той же формой. Да? Давайте найдем корень данных слов, чтобы узнать. Көп, артық, жылы, салқын, жақсы, тез. И значит, здесь у нас суффиксами является эрек, арак, арак, эрек. Что это такое? Давайте мы с вами разберем. Есте сақта, запомни. Значит, суффиксы рак, эрек, арак, эрек образуют сравнительную степень прилагательных. Қазақша салыстырмалы шырай. Запишите, балалар, дәптерлеріңе жазып қойыңдар. Салыстырмалы шырай образуется с помощью суффиксов рак, рек, рак, рек. Соответственно, по закону синонгармонизма добавляются окончания к словам, которые заканчиваются на гласную рак, рек, к словам, которые заканчиваются на согласные звуки рак, рек. Мысалы, менің телефоном жақсырақ. Мой телефон лучше. Сравнение, да, ребята? Жақсырақ, лучше. Кешеге қарағанда бүгін күн салқынырақ. Сегодня день прохладнее по сравнению со вчерашним днем. Қарағанда по сравнению. Вот это слово, оно как бы больше дает акцент на сравнение. По сравнению с вчерашним днем сегодня что? Прохладнее. Сенің үйіңе қарағанда менің үйім алысырақ. Мой дом дальше по сравнению с твоим домом. Видите слово по сравнению. Алысырақ, суффикс ырак, он дает сам по себе смысл сравнения, но слово қарағанда дает еще более яркий оттенок этому сравнению. Келесі. Көп, көбірек, көк, көгірек, ашық, ашығырақ. Какой процесс вы видите, ребята, здесь?
Правильно? Здесь процесс озвончания. При прибавлении окончаний или суффиксов, которые начинаются на гласную, рак, рек, слова, которые заканчиваются на глухие п, к и к, они озвончаются. Идет процесс озвончания. Көп превращается в көбірек, көк, көгірек, ашық, ашығырақ. Запомните, запишите. Енді қараймыз, балалар. Давайте подробнее остановимся на образовании. Көңілдірек. Көңілді слово веселый. Заканчивается на гласную Значит, по закону сингармонизма, звукового сингармонизма, к нему добавляется окончание согласного. Көңілдірек. Давайте посмотрим еще один пример. Кішірек. Тазарақ. Чем отличаются друг от друга эти слова? Слово көңілді и кіші – это мягкие по звучанию слова, поэтому суффиксы мягкие. Таза – слово твердое и суффикс твердый. Следующее. Салқынрақ. Обратите внимание здесь, что уже идет наоборот. Слово заканчивается на согласную, поэтому суффикс начинается с гласной. Еще пример. Үлкен-рек. То же самое. Слово заканчивается на согласную «н» и суффикс начинается с гласной «н». Чем отличаются друг от друга эти два выражения? Салқын. Совершенно верно. Правильно, ребята. Салқын слово твердое. Үлкен слово мягкое. Қатал-рақ. И обратите внимание на следующий пример. Почему он отличается от других примеров? Кто мне скажет? Правильно, потому что это слово, в этом слове есть процесс озвончания. Вот это корень слова бик заканчивается на букву к. При прибавлении суффикса, начинающегося на гласное, идет процесс озвончания. И слово будет звучать биегрек. Жақсы балалар, дәптерлеріне жазып қойыңдар. Көңілдірек, кішірек, тазарақ, салқынырақ, үлкенірек, қаталырақ, биігірек. Запомните, запишите. Келесі жаттығайық. Сөздерге рақ-рек, рақ-рек қосымшаларын жазып, дұрыс сөйлем құраңдар. Составьте правильное предложение, добавляя суффиксы рақ-рек, рақ-рек. Мысалы, менің суретім, видите предложение, менің суретім әдемі. А вы должны составить сравнительную степень. Менің суретім әдемірек. Сравнение. Мой рисунок красивее. Итак, дальше вы составляете предложение. По письменной работе задания понятны? Тапсырма түсінікті ме, балалар? Жақсы түсінікті болса, енді біз мына мәтінге қайтып келейік. Давайте вернемся к данному тексту. Вот теперь уже при переводе слово көбірек, артығырақ, жағырақ вам понятно, да? Хорошо. Красивее, лучше, побольше. Прочитайте текст сами самостоятельно один раз и постарайтесь без перевода его понять. Обратите внимание, ребята, на слово жайны. Өйткені көктем қысқа қарағанда жылырақ, ал жазға қарағанда салқынрақ. Давайте я вам еще раз объясню это выражение. Потому что по сравнению с зимой весна теплее, а по сравнению с летом прохладнее. Здесь больший акцент сравнению дает слово қарағанда. Запишите, запомните. Қарағанда. По сравнению. И давайте просто рассмотрим такие примеры. Күзге қарағанда көктемде
күн жылырақ болады. По сравнению с осенью, весной дни теплее. Қалаға қарағанда ауылда қыс қаттырақ болады. По сравнению с городом, в деревне зима сильнее, то есть холоднее. Жылқыға қарағанда есек жайырақ жүреді. По сравнению с лошадью, ослик ходит медленнее. Запомните, ребята, выражение қарағанда. Как оно употребляется? Запишите в тетрадь. Дәптерлеріне жазыңдар. Балалар, бүгінгі тақырып түсінікті ме? Сегодняшняя тема вам понятна? Түсінікті болса жақсы. Тапсырманы орындаймыз. У вас сегодня одно письменное задание на выполнение. Сау болыңдар, балалар.